Сондықтан мынау нәпсі дейді, ол бір мынау құрық жүген түспеген асау ат сияқты деп келтіреді бір ғалым. Мен сізге айтып берейін. Мынау жаңағы нәпсі, адамның нәпсі. Бірінші дұшпанымыз шайтан, екінші біздің нәпсіміз. Басқа біздің дұшпанымыз жоқ. Ораза ұстай алмайсың, намаз оқи алмайсың, осы екі нәрсе сенің дұшпаның. Ал енді ол нәпсі дейді, оны сен тәрбиелеуің керексің. Ал ол нәпсі дейді, мынау құрық жүген тимеген асау ат сияқты дейді. Сен оған қарап отыра беріп, бит керемет сұлу екен деп құрықсап оны үйретпейінше ол нәпсі үйренбейді дейді. Енді сен де жаңағы асау атта кеп бір жаңағы загонға қамап қойсаң, сен ойлама дейді, ол ат уже үйренді деп дейді. Үйренбейді оны. Не істеуің керек? Оның мойнына құрықсауың керексің, арқан сауың. Енді дейді, оның мойнына арқан салсаң дейді, сен ойлама дейді, ат үйренді деп. Жоқ дейді, оны тартып қадаға байлайсың бірінші дейді. Енді оны арқан салып қадаға алып байлап қойған кезде сен ойланба дейді, бітті, мен бұл атты үйреттім деп. Енді оған ер салу керексің дейді. Оны тұқыртып тұрып үстіне ер сағаннан кейін дейді, сен ойлама дейді, бітті, мен бұны үйреттім дейді. Енді бір үлкен нәрсе, сен оған міну керексің дейді. Егер оған мінген кезде дейді, сен ойлама дейді, үйреттім деп, ол туылайды дейді. Егер туылап жатқанда мынау туылады деп түсіп кететін болсаң, ол ешқашан үйренбейді дейді. Сондықтан ол тулауын қойып үйренгенге дейін дейді, до конца мінесің дейді. Сөйтіп дейді, сен оны үйретіп мүмкітіп болғаннан кейін сен ойлама дейді, ол уже менің иелігімде деп, ол ертең тағы мүмкін. Мүмкін 3 күн, мүмкін 4, 5, 6, 1 жыл, 2 жыл, 3 жыл, 4 жыл мүмкін дейді. Бірақ дейді, соны сен тоқтатпасаң дейді, бір күні ол жаңа жуас өзі айдаладан ұстатады, шақырсаң келетін болады дейді. Бұл сол нәпсі дейді. Нәпсі сондай асау ат сияқты. Нәпсі ол ғой деп қоясың, жаңа ол нәпсін сындыру керек еді дейсің да, бол жүре бересің. Сынбайды ол. Ол сен жаңа асау атқа қарап шіркін мынау атты үйрету керек еді дегенің сияқты дейді. Бірақ сен үйтіп айтуыңмен ат үйренбейді. Досыңды алып келіңіз, е, бірдеңе мынаны үйретейік, жабылайық, кел салайық. Сонда дейді, егер сен солай тоқтамай күш жігер жұмсасаң дейді, ең соңында дейді, сенің атын бүйтіп шақырсаң келетін болады дейді саған. Қойған жеріңнен табатын боласың дейді. Ол нәпсі солай дейді. Сен жаңағы нәпсіні тәрбиелі әбден жөнге әкеген кезде дейді, бітті, сенің нәпсің сенің құлың болады. Жаңағы атты шақырған кезде оған бір нәрсе бергенің сияқты дейді, нәпсіні тәрбиеледің, тамақтан тыйдың, қатыннан тыйдың, қыдырудан тыйдың, ақшадан тыйдың, анадан тыйып, ғибадатқа салып әкеп, енді нәпсі ол әлсіз ғой, сынбау керек. Жаңағы сен атты үйреттің, енді ол келген шақырасың, келген кезде құр жібермейсің ғой, кішкене бір нәрсе беріп қоясың. Не келесі жолы келу үшін? Бір рет кеуін берсең, екі рет, үшінші рет олайлайды деймін, барам, ештеңе бермейді, келмей қоюы мүмкін. Сол сияқтына дейді. Сондықтан да жаңа нәпсін әбден тәрбиелеп дейді, жаңағы былай шақырған кезде, келген кезде атқа бір нәрсе береміз ғой, сол сияқты анда санда оған шашлик беріп қойды. Бірақ ол күнде емес, қайттан бұзып алмау керек та, да?